Сәлеметсіздер ме, балалар? Сабақтың тақырыбы: таңертең. Тема урока: утром. Бірінші тапсырма: суретке қара, тыңда, қайтала. Первое задание: посмотри на картинку, послушай, повтори. Мен таңертең сүт ішемін, ботқа жеймін. Я утром пью молоко, кушаю кашу. Сүт – молоко, шырын – сок, ботқа – каша, нан – хлеб. Екінші тапсырма: тыңда, қайтала, толықтырып айт. Второе задание: послушай, повтори, дополни. Үшінші тапсырма: толықтырып айт. Третье задание: дополни. Ішемін – пью, жеймін – кушаю. Төртінші тапсырма: сұрақтарға жауап бер, өз ойыңды айт. Четвертое задание: ответь на вопросы, выскажи свою мысль. Сен таңертең не ішесің? Что ты утром пьешь? Сен таңертең не жейсің? Что ты утром кушаешь? Сабақ аяқталды. Сау болыңдар, балалар.